Ақыл айтқыш роднойлар. Дедім ғой, ешқайда бармайсың болды. Барайыншы, жан дос. Барайыншы емес, бармайсың ешқайда. Барам. Бармайсың деймін ешқайда. Ұрсай дұрыстап, брат. Бармайсың де. Болмаса өзің ұрыс, брат. Ой, брат, мен қызға вообще ұрсамаймын ғой, брат. Өздерің сөйлесе беріңдер. Неғып тастайын деп жатырсың оны? Ей, до конца шексей шеккеннен адам құсап. Мә, шек онда өзің. Брат, мен шекпеймін да просто. Нормально. Ема, брат, қойғаннан кейін дұрыстап қойса, артық қарасам мынандай ашық тұр ғой. Ар жағына еще машина сыймайды мынаған. Болмаса өзің қой дұрыстап. Брат, менде права жоқ. Онда айтпа оны. Брат, бетіне сүйсе бетіне. Брат, брат, мойнынан, мойнынан, мойнынан. Брат, ерінен сүйсе, ерінен. Брат, болмаса барып өзің сүй сонда. Все, все, все. Жақын достарым қасымда, қасымда. Гейкос. Әлем жайнайды жаным жымиып бір күлсең. Я не тот, может, ты не та или наоборот. Мә, мына қызбен танысып алсам. Мә, не деген әдемі жігіт, маған спортсмен жігіттер ұнайды. Спортсмен? Қазір. Жоқ, жоқ, маған романтик жігіттер ұнайды. Жоқ, маған сырға тағып, ана шаштарын бояп жүретін корейский бір қыз сияқты жігіттер ұнайды. Райондағы братандар. Қаяқтан келатсың? Жарыстан кеттім, брат. Хат жарысқан сияқтысың ғой сен. Біреу болды ма залда сенен басқа? Бір медалін берсе сорып тұрайық та. Бақ, Айдана дейтін қызбен сөйлесем ғой, короче. Қай Айдана, братан? Көшенің басында тұратын Айдана ше. 2004 жылғы ма анау? Иә, иә. Мә, братан, мен қызым еді ғой. В смысле мен қызым? Алло, Айдана, екеуміз жүре алмаймыз, ренжімеші. Вообще звондамай маған. Ей, братшы, қалайсың? Қай жақтан келатсың? Қай жақ бересің, братан? Ән сабағынан ғой, брат, ән сабағы. Бір ән айтып берші, бір дерзкий. Мен далада ән айтпаймын, брат. Далада ән айтпай? Жасыл жайлау, төкті гүлім, төккілім. Братан, ән ұран емес қой, жүрегің ұстамаса. Маған бәрібір, мына жерім ауырып тұрған шығар. Мұхит деген сен ба? Иә, братан. Не болды кеше телефон ар жағында демаламай жатсың ғой? Кеше реанимацияда болдым ғой, братан, просто. А, реанимацияда болдың ба? Братан, үйленейін деп жатырмын ғой. Е, дұрыс е. Қалың малға 3 миллион сұрап жатыр қыз, бірақ. 3 миллион? Е, 3 миллионға 30-ка аламын ғой мен, ішінде новый қатынымен, 2-3 баласымен. Не қыз? Сенің гиф ойнататын досың. Құрметті достар, бұл байқау патолог емес. Патологтан да асып түседі. Черепица байқауым басталды. Бұндай байқау әлі болған жоқ. Или болды ма? Бар болғаны, бар болғаны менің подписки бөлімдегі 66 досыма тіркелесіз и все. Мен игровой мықты негізі, а? Тікелей эфирде ақшаларды ойнатып, ертең бастайтын боламыз. Бүгін достарымызға тіркеліп, дайын отырыңыздар. Еркекше айтам, ертең ақша береміз. Сондықтан тіркеліңіздер. Қош. Азия ойнайтын адамдардың типтері. Тұзданмен түсіп қалғансың ғой. Ғани, сен Асқарға салып беріп отырсың ба? До конца салып бере аласың ба? Мен до конца барамын ғой қазір. Жеге аққол ойнаймын, ақшам бітті. 500-іңді теңеп әр 2000. Де, қалдым. Мал. Еба, аққолдан көтеріп алғансың ғой. Жеге бірден келісіп алайық, мен 23:00-де қайтамын, сосын до конца ойнаңдар, ау мау деген болмай қойсын. Біздің үйде ойнап отырсыңдар ғой, каждый азиде 100 теңгеден алып отырамын. Е, карта ауыстырайық, болмайды. Еба, 3 простой картамен ұтып кеткенсің ғой. Брат, конға тіге тұршы. Брат, бір кон. Тікші. Брат. Егер де біз Африкада тұрсақ. А? Ана кабанның 5 баласы бар, 5-еуі де әйтеуір машина алып тірлік істеп жүгіріп жүр әрі бері, а? Қай жерің кем солардан? Қай жерің кем, а? Или кем ба бір жерің? Әйтеуір бәрің бір адамсыңдар ғой, әйтеуір соны жүгіріп-жүгіріп тірлік істегенін білмейсіңдер. Көздері қара, көздері қара, шашы да қап-қара. Шетелде жүріп құжаттарды да жоғалттым, бір жағынан қарным да ашып кетті. Ей, сен бізге ақшаларды бер, әйтпесе атып түсіре бір. Атам десеңдер, атыңдар, өзім итак қарным ашып тұр, өлейін деп тұрмын өзім. Екеуіне қара маска киіп алғансыңдар. Ақшаларды шығар, есәләң. Қарным ашып тұр, тамақ беріңдер, сосын атыңдар сосын. Түсінсем бұйырмасын, сайтан алғыр, не дейсің? Қарным ашып тұр, ағылшынша қалай болады ол? Қарным ашып тұр. Қарным ашып тұр. Ақшаларды шығар. I don't understand you. I don't understand you. Сайтан алғыр. Oh my God. Құдайым ау. Қарным ашып тұр. Сөйтеді да ана қоян шұңқырға түспей өтіп кетеді ғой, короче. Неге? О шұңқыр осы уақытқа дейін қоянға толған шығар деймін да. Күлсең, ақ күлмей отырсың, а? Неғып күліп жатыр? Мынау бір нәрсе бүлдірейін деп отыр. Сондай сияқты, енді не істейін деп жатсың? Еба, Асқар, керек емес, әдемі отырықшы, дым бұзбай ақ қойшы, Асқар, пожалуйста. Бля, Асқар, осыдан соны істейсің. Керек емес мынау. Асташы, брат. Асқар, Асқар, қоя сал, Асқар. Емес деймін. Асқар деймін. Ей, ей, ішіне ит өлген ба, шиша. Е, қумаңдаршы, менікінің иісі шықпайды, жынды ма мынау?